Арман Абайұлы, мына біздің ауыл партиясының депутаттарын әр уақытта базардағы мына мал өнімдерінің сапасы, қауіпсіздігі алаңдатады. Мен бұл туралы бірнеше рет айтқам. Міне қараңыз, бізде 1 миллион осы шілде айына дейін осы жылы 1 миллион тонна ет өндірілді. Соның 430 мың тоннасы үй шаруашылығынан келген. Ал енді бұл қалай? Кеше президентіміз жолдауында айтты, миллиондаға мал басы жоқ екені анықталды. Ол бір. Екінші, кеше бас прокуратура ветеринариядағы былық ташты. Қаншама мыңдаған вакцинация актыларының өтірік екені болып шықты. Демек, қандай мал немен егіледі, ешкім оны білмейді. Үшінші, аулада сойылады малдың көп бөлігі. Жа 40% дегеніміз осы. Ауладағы сойылған малдың жанында ветеринарлық қадағалау болу керек. Ол көру керек ішкі органдарын, еттің сапасын. Ол қасында тұрмайды. Сол ет барады да, сонан кейін бар базарға түседі. Оны еттің иесі, малдың иесі арыз жазып, ол мәлімет базасына енгенше 2-3 күн кетеді. 2-3 күннің ішінде ол ет сатылып кетеді. Ал енді соның барлығы қаншама саты міне, қаншама саты денсаулығымызға қауіп қатер келтіретін. Соның барлығын кім тексереді ең соңында? Мына базардағы ветеринарлық, санитарлық экспертиза. Бұның барлығы жекеге беріліп кеткен. Жекеге беріліп кеткен. Кез келген етке кез келген анықтамасын қазір сізге сызып бере салады. Ол шындық міне, базарға барсаңыз көресіз өз көзіңізбен. Базардың маңындағы қоймаларда антисанитария, оны ешкім тексеріп атқан жоқ. Демек, мына ветеринарлық санитарлық экспертизаны тексеретін кім? Ветеринарлық мемлекеттік инспекция. Демек, өзінің бүкіл жаңағы қылтың-сылтыңның бәрін нәтижесін шығаратын солар. Сіз қалай ойлайсыз үкімет мүшесі ретінде? Осы ветеринарлық санитарлық экспертизаларды мемлекетке құзыретіне қайтару керек па? Ол бірінші сұрақ. Екінші, соған мемлекеттік ветеринарлық инспекция емес, денсаулық сақтау министрлігінің санитарлық комитетіне беру керек па? Мұны осы жайлы айтсаңыз. Рахмет. Рахмет. Сұрағыңызға рахмет. Құрметті Анар Сахатұлы. Енді ол сондай ерекше күрделі мәселе. Неше жыл мына дау болып жатыр. Кімнің құзыретінде болу керек? Мына жаңағы денсаулық сақтау министрлігінде немесе ауыл шаруашылық министрлігінде. Енді біз қалай оны бөлінеміз? Егер мына мал қайта өндеу өткен жоқ, онда бұл мәселе шекізат ретінде ауыл шаруашылық министрлігінде болу керек. Егер мына өндіріс процесінде енді ол товар ретінде шықса, онда бұл мәселе денсаулық министрлік қарайтын болады. Біз мына бұл мәселені біз үкімет шеңберінде қарадық. Нақты қандай дублирование болмау үшін нақты тапсырмалар беріп, енді қазір ол тапсырманы орындау үшін жұмыс жүргізілуде. Енді мына жаңағы базардың мәселелері айтатын болсақ, сіз өздеріңіз білесіз, өткен жылда біздің бұл мәселе екі рет қарады. Енді сіз өздеріңіз бізге тапсырма беріңіз ғой осы жылда, жылдың аяғында бізге есеп бересіңдер, не болып жатыр. Біз мына базардың жаңғырту мәселелері, жаңағы тексеріс мәселелер қазір орындап жатырмыз. Бүкіл республика бойынша қандай қалада не істеу керек, мына чек-лист деген ана тексеретінің талаптардың тізімі бүкіл бар. Енді бұл мәселемен біз ғана емес, бүкіл ведомстволар айналысады. Мен мына жұмыстың қорытындысы қосымша сізге есебін беремін.